Жастар ұл болашағы, ал олардың тұлғалық қасиеттерін дамытып, тәрбиелеуде ұстаздардың рөлі аса маңызды. Сондықтан әр мұғалім күнделікті тұрғыда ел болашағы үшін қалтықсыз еңбек етеді. Осы орайда Алматы облысының жастар ресурстық орталығының өкілдері Қонаевтағы көпсалалы колледж ұстаздарын төл мерекесімен құттықтады. Оларға жылы лебізін білдіріп, алғыс хат табыстады. Айта кетейік, орталық қызметкерлері өңірдегі орта білім беру мекемелерімен тығыз байланыста. Сондай-ақ, 9 ауданның жас ұстаздарына қолдау көрсетіп отыр. Сондықтан әр аймақтағы жас мамандар мен Қонаев қаласының 30-ға жуық білікті ұстазын кәсіби мереке кезінде арнайы алғыс хатпен марапаттады. Бүгінде біз Алматы облысы жастар ресурстық орталығынан Қонаев қаласында 15 мектеп және 2 колледж бар. Соның ішінде 7 оқу орындарымен 2 колледжге 30-ға жуық мұғалімдерге өзіміздің алғыс хаттарымызды табыстаудамыз. Ұстаздарға осы кәсіби мерекелерінде отбасына амандық, дендеріне саулық және шығармашылық жұмыстарында жемісті болуын тілейміз. Ал еңбегі еленген ұстаздар қауымына Қонаев қаласының көпсалалы колледжінің студенттері мерекелік концерт ұйымдастырды. Оларға ізгі тілектерін айтып, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Айта кетейік, қазір мұнда 20-ға жуық маман қызмет етеді. 216 бала бастауыш білім беру педагогикасымен әдістемесі бойынша даярланып жатыр. Сол себепті де мұндағы ұстаздар студенттерді тек шәкірт емес, өздерінің ізін жалғайтын маман ретінде қабылдайды. Енді біздің істегенімізге 9 жыл болып қалды. 9 жылда 13 жыл жүріп жатыр қазір. Енді біздің жаңа айтқанда еңбегіміздің жемісін көріп отырмыз. Қай жерге барсақ та біздің түлектеріміз балаға деген мейірімін, білімін аямайтын ұстаздарды бүгін ұстаздар күнімен құттықтаймын. Біздің бүкіл қай жерде болса ұстаз деген биік тұлға болу керек. Болу керек, болып та жатыр. Мынау педагогтардың статусы жөніндегі заң педагогтарды жоғары деңгейге көтерді деп ойлаймын. Біз өзіміздің колледжден соны көріп отырмыз.